Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі тақырып өте маңызды әрі қызықты. Оқушылар, барлығымызға бірдей хат таратылды. Әрбір хаттың ішінде сөйлемдер бар. Оны бәріміз бірге оқып танысайық. Ал балалар, бәріміз өзіміздің хатымызды оқып ашып болатын болсақ, хатқа байланысты тағы не білеміз? Қандай жағдайда адам хат жібереді? Хатпен не келуі мүмкін? Жарайсыңдар балалар, өте дұрыс айтасыңдар. Бүгін хат, хабарлама, яғни хабарлы сөйлем туралы өтеміз. Хабарлы сөйлем пошта хаты, яғни хабарлы сөйлем пошта хаты сияқты, ол бір нәрсе туралы жай ғана хабар береді. Балалар, сендерге берілген конвертке жанымыздағы жұбымызға бүгінгі күнге сәттілік тілеу арқылы хат жазамыз да жанымыздағы досымызға жолдайтын боламыз. Мен сіздерге бүгінгі сабақтарыңыздың сәтті өтуін тілеймін. Ал балалар, қазір біз 29 жаттығуды жасайтын боламыз. Ол үшін топқа бөлінеміз. Конвертте сандар жазылған болатын. Сол сандар бойынша топқа бөлініп отырамыз. Және мәтін әр бөліктерге қиылып, араластырылып беріледі. Және әр топ мәтінді құрастырып, қай бөлімі, қай уақытта басталуы, дамуы, аяқталуы бірінші болып айтады. Және сол топ бірінші болады. Әр топ өз бөлігін оқып, сызба салып, болмаса көрініс көрсетеміз. Жарайсыңдар балалар, өте керемет. 30-шы жаттығу, сөйлемдерді көшіріп жазу. Топтық тапсырма балалар. Мен сыныптың әр жеріне сөйлемдерді түрлі түспен жасырып қойдым. Ал топ мүшелері, топ оқушылары сөйлемді тауып, өз топтарына апарып, кім жылдам көшіретінін анықтайтын боламыз. Кім жылдам әрі дұрыс көшірсе, сол топ жеңімпаз. Іске сәт балалар. Жарайсыңдар балалар. Жарайсыңдар балалар. 2 жаттығуды да өте жақсы орындадыңдар. Ал енді қазір бізде сергіту сәті. Ол дегеніміз, мен сендерге сөйлем айтамын, қоян секіріп келеді. Бәріміз қоянды қолымызбен құлағын көрсетеміз. Секіріп дегенде секіреміз, келеді дегенде алдыға жүреміз. Өте көңілді, қызықты. Өте жақсы балалар. Бәріміз бір сергіп қалдық. Жарайсыңдар балалар, өте сергіп қалдық. Ал енді оқулықтағы суреттерге назар аударайық. Суретте не байқап тұрмыз? Жақсы және ұзақы оқушыларды көріп тұрмыз, иә? Бәрін есте сақтап алайық, мұқият қарайық. Бұл жақта үзіліс кезінде сабақты шахмат ойнап отырғандар бар. Бірге кітап оқып отырған балалар бар. Бұзақы балаларды да көріп тұрмыз. Өзінен кішкентай балаларға әлімжеттік көрсетіп жатыр. Және ескерту жасағандар бар қоңырау уақытысында. Және оқулықпен бір-бірін қуалап ойнағандар да бар. Ал енді сандарын еске сақтап алайық. Дұрыс айтасыңдар балалар. Ал балалар, енді не үшін есте сақта дегенімді білетін боламыз. Себебі суреттердің орны ауысты, және оның белгіленген саны да ауысты. Ал енді бәріміз бірге еске түсіріп тауып көрейік. Қай сурет бірінші тұрды, қай сурет екінші тұрды? Ол жерде барлығы қанша сурет болды? Дұрыс айтасыңдар балалар, ол жерде 6 сурет болды. 3 тәртіпті оқушы, 3 тәртіпсіз оқушының суреті тұрды. Жарайсыңдар балалар. Ал енді балалар, сабақ өз мәресіне жетуге таяп қалды. Жұлдызды саяхат әдісімен өз-өзімізді бағалайтын боламыз. Мысалы, бүгін мен бір жұлдыздай жарқырадым, себебі тапсырманы өте дұрыс орындадым. Ал балалар, осындай сөйлемдермен өзімізді бағалап жіберейік. Өте керемет, жарайсыңдар. Сабақ басында таратылған хаттардың ішінде бағалау жұлдыздары болған. Өзімізді қанша жұлдызға лайықты санаймыз, сонша жұлдызға белгілейміз. Сау болыңдар балалар. Келесі сабақта кездескенше, сабаққа белсенді қатысқандарыңызға рахмет.